Хабарымыз жалғастырамыз. Әкем орыс, анам кәріс, ал мен қазақпын. Өзін қазақпын деп, ел намысын халықаралық ареналарда абыроймен қорғап жүрген Геннадий Головкин өткен демалыс күні кезекті кездесуін өткізді. Бұл жолы Трипл Джи мексикалық Сауль Альвареспен қолғапты үйістірді. Ғасыр жекпе-жегіне баланған бұл тартысты таңмен таласа тұрған теріскеліктер Қазақстан кинотеатрында тамашылады. Бұл кездесуді елмен бірге біз де көрдік. Бұл жекпе-жекті әлем көптен күтті. Сол себепті Лас-Вегас төріндегі Тимобайл аренасындағы боксты тамашалауға жексенбінің таңмен таласа тұрған теріскеліктер Қазақстан кинотеатрына жиылды. Залда ине шаншар жер жоқ. Солтүстік қазақстандықтар отандасымызға экранның ар жағында болса да үлкен қолдау көрсетуде. Сонымен ғасыр жекпе-жегіне баланған бокс басталды. Осыған дейін 37 кездесу өткізіп барлығында жеңіске жеткен қазақстандық Геннадий Головкин бүгін көптен рингке шақыра алмай жүрген мексикалық Сауль Канело Альвареске қарсы тұрды. Ол кәсіпқой бокста 51 рет шаршалаңға шығып 49 кездесуінде жеңімпаз атанған. Трипл Джи әдеттегідей бұрыш түгесі бірінші нөмірмен алға ұмтылды. Бірақ Канелоның да шеберлігін атап өту қажет. Жылдам әрі қарсы шабуылдармен отандасымызды қапы қалдырып жатты. Бір сөзбен айтқанда алғашқы қос раунд Головкин үшін ойдағыдай өтпеді. Ал қалған кезеңдерде қазақстандық былғар қолғап шебері біршама тактиканы өзгертіп Альварестің мысын басты. Мексикалық боксшы канатқа жақын орналасып қарсыласын өзіне тән жақын айқасқа шақырды. Бірақ Трипл Джи бұл айласына көнбей алыстан джептер лақтырумен болды. Кездесудің бел ортасынан аса Головкин ауыр соққыларын бағыттай бастады. Осы тұста жанкүйерлер нокаутты да күтті. Дегенмен де Канело оңай шағылатын жанғақ емес, жылдамдығының арқасында сытылып шықты. Міне енді басталды. Расында да 9-шы раунд деген енді міне маңдай тірестіріп ашық айқасқа барды. Кімнің соққысы жойқын? Соңғы раундтар. Кездесудің аяқталар тұсында қос боксшы ашық айқасқа шықты. Бірақ 35 жастағы Геннадий Головкин мен 27-дегі Сауль Альварес бар күштерін сарпып шаршаңқырады. Сөйтіп бұл кездесуде төрелік еткен үш бірдей қазы жеңімпазы таба алмады. Головкиннің мансабында алғаш рет тең дәреже тіркелді. Осылайша отандасымыз өзіне тиесілі WBA, IBF, IBO, WBC белдіктерін қорғап қалды. Бүгін Мексика елінде тәуелсіздік күні. Бірінші кезекте сол елдің азаматтарын айтулы мерекелерімен құттықтаймын. Ал бүгінгі кездесу өте ауыр болды. Канело мықты қарсылас, стилі ерекше. Маған оңай болған жоқ. Мені қолдаған барлық қазақстандықтарға алғысымды білдіремін. Алға Қазақстан! Үлкен рахмет, жігіттер! Кездесуде жұмыс істеген төрешілердің берген бағалары мынандай. Алғашқы қазы 118-де 110 Альварестің пайдасына, келесі 115-де 113 Головкиннің қоржынына, ал соңғысы 114-те 114 қойып тең дәреже тіркеді. Жанкүйерлермен әйгілі бокс майталмандары Адлейд Берт деген төрешінің пікіріне наразы. 12 раундтың 10-ында қашып жүрген Канело жеңіске жетіп 118-де 110 мен Головкинді ұта алмады дейді олар. Менің ойымша Головкин енді мықтырақ болды және оның техникасы мықтырақ болды деп ойлаймын. Сондықтан Головкин жеңді менің ойымша. Бой тең-тең дәрежеде өтті. Өзінің белгі алтын белгілері өзінде қалды. Соған өте қатты қуанамыз. Енді тек қана алға. Енді Геннадий Головкин өзінің келесі кездесуін желтоқсан айында өткізеді деген болжам бар. Оның қарсыласы порторикалық Мигель Котто немесе британдық Билли Джо Сондерс болады. Естеріңізге сала кетейін, қазанның 21 күні атағынан атүркетін солтүстік қазақстандық боксшы Жанат Жақияновта өзінің тарихи жекпе-жегін өткізеді. Ол жеңіліс көрмеген солтүстік ирландиялық Райан Барнетпен қолғапты үйістіреді. Жерлесімізді бірге қолдайық. Риат Шони, Жансұлу Тастемірев, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.